Қасыретті кезеңде тағдыр тауқыметіне тап болғандардың ескерткіштері қуғын-сүргін құрбандарының музейінде көздің қарашығындай сақтаулы. Мұндағы 16 мыңға жоғы экспонат пен тарихи құжаттар сол бір қаралы оқиғалардан сыр шертіп тұрғандай. Жыл сайынғы дәстүрмен құрбандардың ұрпағы бір десте гүлдермен осында жиналды. Өткенге салауат айтып, бұл күнге шүкіршілік етті. Сөйтіп қарақұрым жұрт қасірет мемориалына жол тартты. Я дочь репрессированного Тәңірбек Мұңдарбаева, он был поэтом-просветителем. Менің әкем ақын ағартушы болды. Халық жауы болып 5 жылға қамалды. Оның 2 жылын Ташкентте өткізген. Кейін атылып кетті. Тарих қойнауында қалған сол бір ауыр кезеңде қуғын сүргінге ұшыраған әкесін еске алу үшін ұлжанда осы жерге келді. Кезінде мектеп директоры болған оның әкесі Тәңірберген Отарбаев Алашорда өкілін жұмыс қалған үшін репрессияға ұшырапты. Артта қалған 3 баланың бірі біздің кейіпкер. Ол кезде ұлжан небәрі 1 айлық нәресте еді. Они боялись говорить, что я даже отца, когда спрашивала. Мен әкем туралы білмедім, білдірді. Есейіп, ес жинағанымда бірақ білдім. Репрессияға ұшыраған атасын еске алу үшін Жолдығыз Оспанқызы сонау Алматыдан атарылтып келген. 82 жастағы кейуананың айтуынша отбасындағылар Бекбай Баймұратовтың қайтпасқа жерленгенін жуырда ғана білген. Басына со барып, өзің көретіндей болып баратырмын, осы бара жатқанда, со атам сөйірде жүргендей болып, соны көретіндей болып бара жатырмын. Ел аузында албасты саят алған мұна еңіз талай тарихқа куә. Сонау нәубетте 1937-38 жылдары Қазақ даласында 100 мыңнан аса адам қуғындалып, оның 25 мыңдай атылған. Сол оғландарды еске алу үшін келген саяси қуғын сүргін ашаршылық құрбандарының ұрпағы қаралы кезеңнің шындығын сөз етті. Кеңес болмағаннан кейін біз Амалстан халқы, мен енді Ашымханов болдым, Ашымханов асылған. Соның арқасында әйтеуір тірі қалдық. Бізді де қудалап, жаңағы жолдастары, жаңағы туыстарын бәрін, жаңағы кім бұлар келіп тексеріп, сондай қуғын сүргінге ұшырадық қой. Тарих парағына көз жүгіртсек, 1923-1953 жылдары саяси репрессияға 100 мыңнан аса қазақстандық ұшырап, оның 25 мың атылған. Солақай саясаттың салдарынан алаш жұрты Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Орар Жандосов, Сәкен Сейфуллин сияқты қаймақтарынан айырылды. Уақыт шіркін сырғыған сайын деректерде жаңарып, төл тарихымыз толығып келеді. Өкініштісі сол, жазықсыздан жазықсыз атылып кеткен, жазалау лагерлеріне айдалған арыстар қатары күн санап артып отыр бүгінде. Мақпал Рыспаева, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Арнамыздан қайырылмай қанат қағып бақ құсы жоқ.